Ақтөбе облысындағы жаңа жол кен орнында да жаппай улану дерегі тіркелді. Соңғы 4 тәулікте 24 жұмысшы өзін жайсыз сезініп, дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Ең соңғы науқас бүгін таңертең ауруханаға жеткізілді. Жедел ішек ауруын жұқтырғандар кәсіпорынның орталық асханасында тамақтанған, кейін іштері ауырып, құсу белгілері байқалған. Біраз адамдар Мұғалжар аудандық ауруханасына жатқызылса, 5 адам облыс орталығына шұғыл жеткізілген. Қазір жағдайлары бір қалыпты. Жаңа жолда облыстық тұтынушылар құқығын қорғау департаментінің мамандары зертханалық тексеру жұмыстарын бастады. Уланудың нақты себептері тек 3 күннен кейін белгілі болады. Жұмысшылар астан уланды немесе аспаздардың бірі инфекция тасымалдауы мүмкін дейді мамандар. Бүгінгі күні қажетті зертханалық сынамалар алынды. Сол зертханалық сынамалардың қорытындысы бойынша бір алғашқы қорытынды айтатын боламыз. Қазіргі таңда жаңағы адамдар тамақ ішіп уланған деген болжам бойынша сол асхананың жұмысын әрі қарай жұмыс жасау немесе тоқтату мәселесі қарастырылуда.